Қайырлы кеш қымбатты көрермен, Жетісу облысының қорытынды жаңалықтары студияда Ернұр Медет, сурд аудармада әріптесім Айгүл Жұмашқызы. Мемлекет басшысы Жетісу облысына жұмыс сапарымен келді. Сапар аясында президент өңірдегі бірқатар мәдени, туристік, өндірістік нысанды аралап көреді деп жоспарланып отыр. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев Талдықорған қаласындағы тұрғын үй құрылысының жай-күйімен және облыстың әлеуметтік-экономикалық даму барысымен танысады. Мемлекет басшысының Жетісу облысына жұмыс сапары көрнекті этнограф, фольклортанушы, ағартушы ғалым Шоқан Уәлихановтың бейітіне зиярат етуден басталды. Мұнан соң Шоқан Уәлиханов атындағы Алтын Емел мемориалдық музейіне барды. Президентке Шоқан Уәлихановтың өмірі мен еңбек жолы, әскери қызметі, тарихи этнографиялық, географиялық зерттеулері және ғұмырының соңғы кезеңі туралы тарихи деректер мен жәдігерлер таныстырылды. Қасым Жомарт Тоқаев Шоқан Уәлиханов жайлы жазылған еңбектердің бәрін оқып шығыпты. Ғалымның зерттеу жұмыстарымен жақсы таныс екендігін айтты. Сонымен қатар музейдегі жәдігерлерді әлі де толықтыра түсу керек екендігіне назар аударды. Құрметті қонақтар кітабына қолтаңбасын қалдырып, музей қызметкерлерімен әңгімелесті. Айта кетелік, өткен жылы президент тапсырмасы бойынша аталған музейге және осы мәдени туристік нысанға баратын жолға жөндеу жұмыстары жүргізілген болатын. Мұнан соң президент Жетісу облысының туристік әлеуетімен танысты. Туризм саласындағы динамика өте оң. Соңғы 3 жылда орналастыру орындары 7%-ға, туристер саны 2 есе, көрсетілген қызметтер көлемі 7 миллиардтан 16 миллиардқа дейін өсті. 23 жылы Астана достық бағыты бойынша тәлде пойызы қатынады. Жолымыз Талдықорған Қалбатау Өскемен реконструкциясы жүргізілуде, аяқталып қалды. Ал Үшарал достық жолының реконструкциясы толықтай аяқталды. Жалпы облыс бойынша туристік нысандар аз емес қой, былай айтқанда жеткілікті, сондықтан оның бәрін дамытып, тиісті мән беріп, жалпы облысының басындығы туризм болу керек енді бұл жақтан. Неғұрлым көп адам келсе мына жерге, облысқа да жақсы болады. Сондықтан потенциалы, облыстың әлеуеті өте үлкен деп мен ойлаймын. Сапар аясында мемлекет басшысы өңірдегі ірі өндіріс ошағы Алацемцемент зауытын аралап көрді. Бұл 2020 жылы индустрияландыру бағдарламасы аясында іске қосылған Қазақстан-Сингапур бірлескен кәсіпорны. Құрғақ әдіспен жылына 1,5 миллион тонна цемент өндіріледі. Жоба құны 47 миллиард теңге. Зауытта негізінен азаматтық және өндірістік нысандар құрылысында кеңінен пайдаланылатын М400, 450, 500 маркалы цемент түрлері шығарылады. Мысалы, үлкен Алматы өзеніне салынған Аюсай бөгетінің құрылысына осы зауыттың өнімі қолданылады. Зауыт Алматы қаласының Жетісу және Алматы облыстарының цемент өніміне деген сұранысын 65%-ға дейін қамтамасыз етеді. Экологиялық таза, қалдықсыз өндіріс стандарттарына сай келетін озық технологиялар қолданылған. Кәсіпорында 600 адам жұмыс істейді. Басым бөлігі жергілікті тұрғындар. Компания бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында Кербұлақ ауданының дамуына 2,7 миллиард теңге қаржылай қолдау көрсетті. Гүлжанат Мақұлжанова, Серік Базылхан, президент телерадио кешенінің көмегімен. Президент бүгін сондай-ақ Талдықорған драма театрына келді. Сахна саңлағы Бекен Римованың бюстіне гүл шоғын қойды. Театр ғимаратын аралап көрді. Қасым Жомарт Тоқаев осы жерге жиналған Жетісу облысының бір топ зиялы қауым өкілдерімен кездесті. Аймақтың бүгіні мен келешегі жастар тәрбиесі туралы ойларын айтты. Біз еліміздің болашағы қандай бағытта дамитынын ойласақ, ең алдымен жастарымызға көңіл бөлуіміз керек. Еліміздің болашағы жастардың қолында. Қай жерге барсам да үнемі айтып жүрмін. Жастарымыздың көзі ашық, көкірегі ояу, адал азамат етіп тәрбиелеуіміз қажет. Ал енді облыстың дамуына келер болсақ, өңірдің әлеуеті зор, даму қарқыны жақсы. Әлде түйткілді мәселелер бар. Мен облыстың жағдайын жақсы білемін. Алдағы уақытта назар аударамыз, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Кездесуге жиналғандар елімізде атқарылып жатқан үрдіс өзгерістер үшін президентке алғыстарын айтты. Қазақ елінің көк байрағы бейбіт аспанда желбірей берсін деген тілек білдірді. Сондай-ақ бүгін Сенат отырысында Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде аудиторлық қызметті жүзеге асыру туралы келісімді ратификациялау туралы заң талқыланды. Заң мақсаты Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттерде аудиторлық қызметті жүзеге асыруға және реттеуге бірыңғай көзқарасты, сондай-ақ отандық аудиторлық компаниялардың бәсекеге қабілеттілігін арттыруды қамтамасыз ету.
Сенаторлардың айтуынша, келісімді ратификациялау бірыңғай нарықтың барлық қатысушылары үшін бірыңғай құқықтық негіздер белгілеуге, Қазақстаннан тыс жерлерде қызметті тоқтаусыз және шектеусіз жүзеге асыруға, аудит жүргізілетін субъектілер санын ұлғайту арқылы табыс көлемін ұлғайтуға, сондай-ақ бәсекелестік арқылы аудиторлық қызметтің сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Сенаторлар отырыс қорытындысы бойынша заңды палатаның қарауына жіберу туралы шешім қабылдады. Отырыста сондай-ақ Қазақстан мен Кипрдің құқық қорғау саласындағы ынтымақтастығы туралы келісімді ратификациялады. Қаралып отырған Қазақстан Республикасы мен Кипр Республикасы арасындағы ұстап беру туралы шартты ратификациялау туралы заң мемлекетіміз үшін уақытылы және маңызды болып табылады. Және қылмыспен күрес саласында тиімді ынтымақтастық орнатуға және осы саладағы жұмыстарды жетілдіру үшін құқықтық негіз жасауға мүмкіндік береді. Қару салынатын уағдаласушы мемлекеттің аумағында іздестіріліп жатқан адамдарды экстрадициялау мәселелерінде екі уағдаласушы мемлекет арасындағы қатынастарды реттеуге бағытталған. Еңбек еленуімен құнды. Республика күнінде Талдықорған қаласының әкімі Ернат Бәзіл мерекелік шарада 70-ке жуық қала тұрғынын марапаттады. Баршасына ел өркендеуіне қосып жатқан үлестері үшін алғыс айтты. Ел ішіне береке бірлік тіледі. 63 адам Жетісу облысы Талдықорған қаласы әкімдерінің құрмет грамоталары алғыс хаттарымен марапатталды. Дәл осы күні алтын құрсақ, алтын аға, алтын, күміс алқалар табыс етілді. Мерекелік жиын соңы шағын концертке ұласты. Бүгін осында біздің үлкен ата-бабамыздан қалған үлкен мейрамымыз. Бүгін мына қаланың түгел еңбек сіңірген, көп жылдар еңбек істеген қоғамға өзінің белсенді үлесін қосқан атақты-атақты тұлға ағаларымызды, аталарымызды, аналарымызды бүгін олардың бәрін марапаттап, бүгін кішігірім концерт болды. Үлкен бір абыройлы, жақсы іс-шара өткіздік. Қазан айы қарттар айлығы. Талдықорғанда құрмет акциялары үздіксіз жалғасып жатыр. Кезекті игі шара Талдықорғандағы мейрамханалардың бірінде өтті. Республика күніне орай Жетісудың 70-ке жуық ардагеріне мерекелік дастархан жайылды. Тізімде тегін адам жоқ. Тегіс өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосқандар. Бүгінде қоғам ісіне белсене араласып, өскелең буынға бағыт-бағдар бата беріп жүргендер. Басқосуда белсенді қарттарға қала әкімі артынан құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табысталды. Айта кетелік, Талдықорған қаласы бойынша 25 мың зейнеткер бар. Оның үшеуі Ұлы Отан соғысының ардагері, 800-і тыл еңбеккері. Бұл енді біріншіден дастархан деген қазақтың еншісі бөлінбеген дүниесі. Сондықтан бұл жерде тек қана ас су ішіп қана емес, келелі мәселе, күрделі проблемалар, мынау еліміздің болашағы жастарға үлкен бір қолғабысы тиетіндей ақыл кеңесін айтаратын бір шара болып отыр. Сондықтан біз ағалар өкілдері әрқашанда осы келешегіміздің, болашағымыздың бет ұстары жастарымызға дұрыс тәрбие беріп, ақыл кеңесімізді айтып отырсақ, одан біз мемлекетіміз жаман болмайды. Ұмытылған тарих ақиқатқа айналды. Қапалды өңіріндегі Мыңшұңқыр деген жерде жүзоба қыз бейіті қорымы ескерткіші ашылды. Ол осыдан 4 ғасыр бұрын жоңғар басқыншыларына қарсы өткен Қызылжар шайқасында қаза тапқан 100 қазақ батырына арналып отыр. Жүзоба қыз бейіті қорымы 1698 жылы қазақ жоңғар арасындағы Қызылжар шайқасында қаза болған 100 жауынгердің жерленген жері. Тұтқиылдан тиген жаудың бетін қайтару үшін бұл жасақты Құдайназар батыр мен оның қызы Гүлайым бастап барыпты. Олардың ерлігі 300 жылдан бері аңыз болып айтылып, жыр дастандарда өрнектеліп, шетелдегі тарихшы ғалымдардың еңбегінде жазылған. Жергілікті өлкетанушылар көп жылдар бойы зерттеу жұмыстарын жүргізіп, нәтижесінде шайқас болған орынды анықтапты. Айбынды жасақтың ерлігін жас ұрпаққа үлгі өнеге ету мақсатында ескерткіш орнатылды. Өздерің өлетін білген. Бірақ ел сақтау керек. Міне бұл шайқастың ең керемет бір тұсы осы. Қазір көрсең енді сол жүзбатырдың рухын біз тірілтіп жатырмыз. 300 жыл бойы, бірақ сол шайқаста біреу 30 жасында, біреу 20 жасында, біреу енді 40 жасында өлген шығар. Бірақ міне 300 жыл бойы олардың рухы өлген жоқ. Осы шайқастағы ең бір нәзік жері мысалы Гүлайым Құдайназар қызының ерлігі. Сөзі бар дейді енді бұрынғы аңыздардан жеткен бізге.
Мен әкемді қорғай алмасам, елімді қорғай алмасам, онда менің қыз болғанымның, ұрпақ болғанымның несісін деген. Тарихи деректерге көз жүгіртсек, 17-ші ғасырдың аяғында Бақайшына дейін қаруланған жоңғардың 3000 мен 5000 аралығындағы қолы Тұтқиылдан қазақ жеріне басып кіреді. Бұл хабар жергілікті халық үшін ауыр тиеді. Өйткені басқыншыларға қарсы тұратын жасақ жинап, қазақ ауылдарын қауіпсіз жерге көшіру үшін уақыт керек болды. Осы сәтте ентелеген жауды ішке қарай өткізбей, уақыт ұту мақсатында Құдайназар Батыр мен қызы Гүлайым бастаған 100 сарбаз тәуекелге басын тігіп аттанып кетеді. Олар өздерінен саны әлдеқайда көп жоңғар әскерін 2 күн бойы жібермей ұстап тұрған. Тарчат қалды таңдап алуы, одан кейін жаңағы өздерінің бекініске тұруы, одан кейін жаңағы келген жауды жаңағы Тұтқиылдан шабылдап асай топырын шығару, оларды естіп тұрмау. Сөйтіп 100 адам неше мың қолды 2 күн бойы ұстап тұру. Бұл жерде де жаңағы әскери өнердің, қазақ әскери өнерінің дамығандығы. Мысалы қазақ әскери өнерінің сарбаздарының соғысу тәсілдері өте көп. Қызылжар Жетісу жеріндегі Орбұлақ соғысынан кейін болған екінші ірі шайқас дейді тарихшылар. Осы туралы бейнефильм, кино түсіру, кітаптар шығару жоспарда. Сонымен қатар жоғары оқу орындары студенттерімен кездесу ұйымдастырып, насихат жұмысы да жалғаспақ. Жарқын Нұрланұлы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Биыл көрнекті жазушы, драматург, журналист Оралхан Бөкейдің туғанына 80 жыл. Аясында облыстық тілдерді дамыту басқармасының мұрындық болуымен Қарасөздің хас шебері атты әдеби танымдық кеш өтті. Жиынға белгілі ақын жазушылар мен зиялы қауым өкілдері шақырылды. Оралхан Бөкей халықтың қаламгері, ол қысқа ғана ғұмырында еңбегімен үлкен жетістіктерге жеткен нар тұлға. Бүгінде қазақ әдебиетіне кер бұғы, қайдасың қасқа ғылыным, атау кере, Тортай мінген ақбоз атсында еңбектерімен із қалдырып, Алтайдың кер бұғысы атанды. Тағылымды шара жазушының туындысын өскелең ұрпаққа дәріптеп, шығармасының өміршеңдігін арттыруға бағытталды. Өздеріңіз білесіздер, Оралхан Бөкейдің 80 жылдығы республика көлемінде тойланып жатыр, өзінің туған өңірінде Шығыс Қазақстан облысында. 2-3 мәрте мерейтойлық шаралар болды, Астанада болды, Алматыда болды. Соның жалғасы ретінде осы Талдықорғанда да болып жатыр. Міне біздің Жетісу облыстық тілдер дамыту басқармасы осы шараны ұйымдастырып, Оралханмен кезінде қатар жүрген, іні ретінде қасына ерген, бірге әріптес болған Жүсіпбек Қорғасбек деген танымал қаламгер ағамызды шақырып отыр, сонымен кездесу болып жатыр. Қазақтың заңғар жазушысы 1943 жылы Шығыс Қазақстан облысы Қатонқарағай ауданында дүниеге келген. Білімі жоғары, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін аяқтаған. Алғаш еңбек жолын Еңбек туы газетінде корректор қызметінен бастады. Коммунизм туы, Жас Алаш газеті мен Жұлдыз журналында еңбек етті. Кейін Қазақ әдебиеті газетінің бас редактор қызметіне тағайындалды. Өзіндік ерекше жазу стилі мен әдебиет әлеміне жаңалық әкелген драматургты Қамшыгер атты жинақ танымал етті. Ең танымал жазушы Оралхан Бөкей, ең танымал жазушы. Және оның шығармалары да. Бірақ біз бір нәрсені ескермей жүрміз. Біз кешегі кеңес заманында баға беріп қойдық Оралхан Бөкейдің шығармаларына. Ол кісінің шығармаларында постмодернизм, гиперреализм дейміз, қатал реализм, сол элементтердің барлығының бар екенін байқадық. Қазақ әдебиетіне серпіліс әкелген қаламгердің еңбегін елеп, кең көлемде атап өту ұлт рухани ата үшін маңызды. Мұндай шаралар келер ұрпаққа тарих пен әдебиетті насихаттауда қосар үлесі зор дейді ұйымдастырушылар. Тағылымды кеш мұнымен аяқталмайды, еліміздің басқа аймақтарында да жалғасатын болады. Камила Тынштай, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда қалалық білім бөлімінің есепшілеріне қатысты сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Олардан келген шығын көлемі 4 миллиард 6 миллион теңгеге жеткен. Бұл туралы Жетісу облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаментінің басшысы Дулат Мадияров мәлімдеді. Күдіктілер 2020-2023 жылға дейінгі кезеңде білім беру саласында жұмыс істемейтін тұлғаларға жалақы төлеу және жалақысын көтеру арқылы 4,5 миллиард теңге сомасына жымқыру жасаған. Бүгінде 23 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Оның 21-і Талдықорған қаласы білім бөлімінің және 14-і орта мектептің есепшілері. Келтірілген залалды өтеу үшін іс кезінде 31 жылжымайтын мүлік, 14 автокөлік, зергерлік бұйымдар және ақша қаражаттарына тыйым салды. Сонымен қоса күдіктілердің өзімен еркін түрде
келтірілген залалды өтеу жұмыстары жүргізілді. Оның барлық сомасы 3 миллиард теңгеден астам ақша болып келеді. Қазіргі таңда қылмыстық іс аяқталу сатысында оның нәтижелері туралы Бұқара ақпарат құралдарына қосымша хабарланатын болады. Есірткімен күрес күшейді. Жыл басынан Жетісу облысында есірткі пайдалану және тасымалдау бойынша 142 қылмыстық іс тіркелді. Бұл былтырғы көрсеткіштен 50%-ға көп. Есірткі саудалаушылар Telegram, WhatsApp сынды әлеуметтік желілер мүмкіндігін белсенді пайдалануда. Әлеужелі оларға тіпті жас жеткіншектерді жеңіл пайда табуға итермелеуге жол ашып отыр. Өңірде 245 килограммға жоқ есірткі заттары бар өнімдер табылған. Бұл туралы есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының жедел уәкілі мәлімдеді. Заңсыз саудаға тосқауыл қою үшін құзырлы органдар өзара бірлесе 700-ден аса профилактикалық іс-шара өткізіпті. Ел басшылығы өзі нашақорлықтың және кәмілетке толмағандарды есірткінің заңсыз айналымына тартудың мәселелеріне ерекше көңіл аударуда. Біздің басқарма жедел іздестіру шараларымен қатар осы профилактикалық іс-шара жүргізуде. Осы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес үкімет қаулысымен маусым айында нашақорлыққа және есірткі бизнесіне қарсы күрес 3 жылға бағытталған кешенді жоспарға байланысты біз жұмыс атқарудамыз. Жаңа атап өткендей, Сенат Қазақстан Республикасы мен Кипр Республикасы арасындағы ұстап беру жөніндегі шартты ратификациялау туралы заңды мақұлдады. Келісім шартта іздеуде жүрген адамдардың екі мемлекет арасында экстрадициялау мәселелері бекітілген. Құжатқа сәйкес уағдаласушы мемлекеттердің өз азаматтарын ұстап беруге жол берілмейді. Осы және өзге де ел жаңалықтары келесі топтамада. 2024 жылдың ақпанында 18 жасқа толғандар ұлттық қордан ақшасын шеше алады. Ресми деректерге сүйенсек, 18 жасқа дейінгі жасөспірімдердің саны 7 миллионға жуықтаған. Ұлттық қордың жыл сайынғы инвестициялық табысының 50%-ын барлық балаға тең бөлу көзделген. Аталған қаражат баланың білім алуына, ипотекалық жарна төлеуге, қарыздарды жабуға және баспана алуға жұмсауға беріледі. Бала кәмелет жасқа толғаннан кейін ғана алушылар санатына көшеді. Алушылар ретінде заңды өкілдер мен мұрагерлер де бола алады. 18 жасқа толғаннан кейін көрсетілген қаражат баланың есеп аударылады. Егер ақша 10 жыл бойы алынбаса, баланың зейнетақы жинағына аудару мүмкіндігі бар. Қазақстан азаматтығы жойылған кезде төлемдерге талап қою мүмкіндігі де жойылады. Елімізде жүргізуші куәлігін алу үшін жаңа ереже бекітілді. Енді теориялық емтиханды арнайы халыққа қызмет көрсету орталықтарында азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік мекемесінің қызметкерлері қабылдайды. Емтиханды ұйымдастырып, технологиялық қамтамасыз ету мемлекеттік корпорация жүзеге асырады. Бұл бастама қазақстандықтардан сапасыз қызмет көрсету туралы шағымдардың жиі түсуінен соң қабылданған. Корпорация өкілдерінің айтуынша, бұл өзгеріс тестілеудің сапасын ғана емес, қауіпсіздігін де жақсартады. Сонымен қатар бұрын аталған емтихан жол қозғалысы ережелері 2.0 жүйесі арқылы жүзеге асырылды. Қызылорда облысындағы мұнай компаниясының газ өндіру құрылғыларының бірінен ақау шықты. Салдарынан өндіріс көлемі 6000 тоннадан 4800 тоннаға дейін азайып кетті. Аймақта қазан айында автогаз тапшылығы байқалған, дегенмен жағдай 1-2 күнде қайта қалпына келеді. Өйткені өңірге өзге облыстардан қосымша газ жеткізілмек және облыстан өзге аймақтарға сұйытылған газды шығаруға шектеу қойылған. Ол үшін арнайы блок бекеттер жұмыс істейді. Ал газ өндіру қондырғысындағы жоспардан тыс жөндеу жұмыстары келесі жылдың басында аяқталады деп жоспарланған. Топтаманы ғалымдар ақпараттары негізінде дайындаған Камила Тынштай, Жетісу телеарнасы. Медицинада жасанды интеллект қолданыла бастады. Лондондағы ауруханада ота жасау барысын таспаға жазып, кейін жасанды интеллект қайталап шығады. Бұл дәрігерлерге мидың кей тұсында туындайтын мәселелерді анықтауға көмектеседі. Робот әзірге 20-ға жуық таспаны сараптап шыққан. Осы және өзге де әлем жаңалықтарына құлақ түрелік. Канада мен Ақштың шекарасында орналасқан әйгілі Ниагара сарқырамасы Қазақстанның туының түсіне боялды. Әлемнің түкпір-түкпірінен мыңдап жиналған туристер еліміздің байрағын тамашалады. Көксары түске енген сарқыраманың ерекше бейнесі саяхатшыларды тәнтті етті. Сондай-ақ республика күніне орай Канаданың Торонто және Калгари қаласында көк байрағымыз желбіреді. Ал Нью-Йоркте еліміздің әнұраны шырқалып, байрағын көтеру рәсімі өтті. Оған қала мэрі Эрик Адамс та қатысты. Сонымен қатар Геннадий Головкиннің жанкүйерлері мен қазақстандық студенттер де келді. Осылайша Ақштың ең үлкен қаласы екінші рет еліміздегі мерекеге айрықша құрмет көрсетті.
Оңтүстік Қытай теңізінен бір ғасыр бұрын апатқа ұшыраған кеме қалдықтарынан 100-ден астам құнды жәдігерлер табылды. Олжалы болған қытайлық археологтардың айтуынша, табылған артефактар Мин әулеті кезеңіне жатады. Бұл арқылы Қытайдың ежелгі сыртқы сауда-саттық қатынасының қалай дамыған жөнінде тың деректерге қол жеткізбек. Жәдігерлер жақсы сақталған. Ішіндегі ең бағалысы фарфордан жасалған ыдыстар. Бұдан бөлек теңіз түбінен қыш ыдыстар, қола тиындар мен зергерлік және бамбуктен жасалған бұйымдар табылды. Швейцария жаңа энергия көзін тапты. Альпа тауларындағы ескі спутниктік антенналарға күннен энергия алатын мыңдаған панель орнатып, энергия ресурсына қол жеткізіп отыр. Ел билігі халықты тоқты үнемдеп, күн сәулесін қуат ретінде кеңінен пайдалануға шақырады. Нұржан Қасаболат, Жетісу арнасы. Әскерге бару азаматтық борыш. Кербұлақ ауданынан 10 жігіт отан алдындағы парызын өтеуге аттанды. Әскер қатарына шақыртушылар үшін шығарып салу рәсімі ұйымдастырылды. Оған ауылдық округтардағы орта мектептерінің алғашқы әскери дайындық пәндерінің мұғалімдері, жас сарбаз кадет сыныбының оқушылары, ауған соғысының ардагерлері мен гарнизонның әскери қызметшілері қатысты. Аға буын болашақ сарбаздарға ізгі тілегін арнап, салтанатты шара концерттік бағдарламаға ұласты. Жалпы биылғы жылдың көктемінде 830-ға жуық азамат әскерге шақырту алыпты. Алдағы уақытта тағы 370 бозбала отан алдындағы борышын өтеуге барады. Биылғы жылы біздің әскерге шақыру комиссиямен біздің межеміз 70 жас сарбазды жіберу керек әскер қатарына. Бүгін өзіңіз көргеніңіздей 10 баланы жібердік жас сарбазды әскерге осы салтанатты рәсімін өткізіп, енді қазір келесі жылға жоспар, одан да қатысқан адам санын көбейтіп, осындай іс-шаралар көп болсын деп отырмыз енді. Қытайдың Ханчжоу қаласында 4-ші Азия пара ойындары өтіп жатыр. Оған 43 мемлекеттен 4000-ға жуық спортшы жиналды. Олар спорттың 22 түрі бойынша бақ сынауда. Оның 131-і қазақстандықтар. Қазақстандық спортшы Дастан Мұқашбеков Ханчжоуда өтіп жатқан Азия пара ойындарында ядролықтырудан чемпион атанды. Оның нәтижесі 15-74 метр. Сондай осы санатта қазақстандық Иван Зелезняк қола медаль иеленді. Шахматшыларымыз да командалық бәсекеде 3-ші орыннан көрінді. Пара пауэрлифтинг сайысында да жерлестеріміз жанкүйерлерін қуантты. Жетісу облысының зілтеміршілері Раушан Қойшыбаева күміс жүлдеге қол созса, Рахметжан Хамаев 3-ші орыннан көрінді. Жалпы Қазақстан пара құрама командасының қоржынында 35 медаль бар. Оның 6-уы алтын. Футбол. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Арнамыздан алыстап, жаңалықтардан қалысқап жүрмеңіз.